Экспо көрмесінің басталуына 3 айдан аз уақыт қалды. Осы шараның қарсаңында Қазақстан делегациясы Мәскеуде ұйымдастырылған саяхат және туризм атты халықаралық жобасын ұсынды. Бұл шараға 2000-дай компания қатысып отыр. Ал Экспо 2017 кезінде Ресей тарапы ең үлкен павильондардың бірін таныстырады. Айта кету керек, Астанада өтетін халықаралық көрмеге ресейлік саяхатшылар да қызығушылық танытып отыр. Мұнда танымал демалыс орындарынан бастап, туризм саласы бойынша әлемге әйгілі брендтерді кездестіруге болады. Солардың қатарында қазақ елінің көрнекіліктері де бар. Онда Елордада өтетін Экспо көрмесі жайында мәлімет берілген. Халықаралық көрменің ашылуына аз ғана уақыт қалды. Оған әлемнің әр түкпірінен 115 ел қатысуға ниетті. Ждем примерно 5 миллионов посещений. Көрмені тамашалау үшін 5 миллионға жуық адам келет деп жоспарлап отырмыз. Оның 15% шетелдіктер болса, 85% қазақстандықтар. Сондай ақ көрші Ресейден де кемінде 120 мыңдай саяхатшы келуі тиіс. Көрмеге келушілер қазақ халқының төл мәдениетімен де танысады. Ол үшін танымдық қызықты бағдарламалар әзірленіп жатыр. Қазақстаннан 20 туроператор келді. Оның ішінде ресми туроператорлар бар. Экспоның тікелей билеттер сатып отырмыз. Келісімге қол қойылып отыр. Соған біздер деген жақсы нәтижелер күтіп отырмыз. Мұнда деген Қытайдың бірнеше компаниялары бар. Олар деген бәрі сұрап отыр. Қытайдың туристері Димаш биыл келеді ма, келмейді ма деп. Біздер деген айтамыз, Экспода Димаш болады, келеді, Қытайдан деген бір көп туристер күтіп отырмыз. Төрткіл дүние көз тіккен көрме 13 маусым мен 13 қыркүйек аралығында өтеді. Қазақ еліне келетін саяхатшылар үшін 3000-нан астам алуан түрлі шаралар ұйымдастырылмақ. Жұлдыз Атагелдиев, Әсел Тумашқызы, Дана Нұржан, Александр Любителев, Хабар 24.